Бүгін Қазақстан әскери теңіз күштерінің құрылған күні. Атаулы дата тура осыдан 28 жыл бұрын елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен бекітілген еді. Қазақтың шекарасын теңізде қорғайтын сарбаздар жыл 12 ай бойы Каспий теңізіндегі елге тиесілі бөлігінің қауіпсіздігін, аумақтық тұтастығын, экономикалық мүдделерін қамтамасыз етеді. Бүгінде бөлімдер мен құрамалар өздерінің жауынгерлік мақсаттарын үнемі жетілдіріп отырады. Осы мақсатта олар 3600 кеме жаттығуы мен түрлі форматтағы сабақтар өткізіпті. Әрі жылына 240 күннен астам уақытқа теңізге шығады.